менің бір жастағы балам маған бірнәрсе айтады да что-то қыды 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 өз тілінде бір нәрсе маған сөйлегісі келеді. Я говорю, уақыт жоқ, подожди, я занят же, ну, я оған түсіндіретін уақытым жоқ та. И сол кезде я поймал себя на мысли, я как госслужащий стал. То есть менің халқым маған сұрап отырады да, сен қайда кетіп бара жатырсың күніге? Не істеп жатырсың сен өзі? Что-то тебя нет дома азаннан кешке дейін. Мен түсіндіретін уақыт жоқ анаған. Что-то ол еще түсініксіз тілде сөйлейді да. Бір нәрсе айтады, бір нәрсе чего он говорит. Сен оның тілін түсінбейсің. Мен оны түсінбеймін. Одан кейін я вот ухожу, думаю, так, подожди, значит, я менде енді менің ойым мынандай. Саған тамағың бар ма? Бар. Жататын жерің бар ма? Бар. Анаң бар ма? Бар. Бәрі бар ғой мен саған. Мен жұмыс істеп жатырмын ғой, жұмыс істеп жатырмын ғой. Маған да претензия бар. Бірақ мәселе бұл жерде біз көбінесіне халықтың ойын сұрамаймыз. Инструмент жоқ. Тікелей инструмент жоқ. Яғни халықтың ойын сұрайтын инструмент жоқ. Мысалы қараңыздар, бұл жерде енді менің балам ертең өскесін айтқан тыңдамайды. Мені саған қарсы шығады, маған қарсы шығады. Сен мен не істеп білмей тұр ғой. Мен онымен араласпаймын ғой баламен. Анасына айтамын, ана баламен сөйлессем, ол ақша сұрайды, анау керек еді, мынау керек еді үйге. Мына сен тұр блогер сияқты дедің да сен.